Іс бастауға ниетті қазақстандықтарға қолдау көл көсір. Бастысы өз мақсатыңызға сеніңіз. Мемлекеттік қолдаумен кәсіпкер атанған Астрахан ауданының тұрғындары осылай дейді. Атамекен кәсіпкерлер палатасы бизнесті өрістетуді үйретіп, мемлекет тартымды бастамаға тегін гранттар да бөліп отыр. Нұрлан Үсенов жас кәсіпкерлерді қолдау бағыты бойынша 500 мың теңге грант ұтып алыпты. Кәсібі табиғи отын брикеттерін әзірлеу. Преимущество этого топливного брикета это в том, что он бұл брекеттердің бірінші басымдығы қалдықсыз отын болуында. Оны жасау үшін қағаз кардон мен ағаштың мүгі қолданылады. Арнайы қалыпта тығыздалғандықтан брекет отын ұзақ жанады, әрі көп жылу береді. Тасымалдау мен жинау оңай. Және тағы бір маңызды басымдығы көмір қышқыл газының болмауы. Көмірмен салыстырғанда арзан. Қазіргі таңда Астрахан ауданында 1277 бизнес субъектісі тіркелген. Олардың қатары ай санап артып келеді. Өзінің кәсіби қызметін бизнеспен ұштастырған жандардың бірі Алесия Александровна. Үйде отырып торт пісірген кондитер бизнестің тетігін меңгеріп, жеке кәсіпкер атанған. Вообще я имею опыт работы. Өзім қоғамдық тамақтану саласында 15 жыл еңбек еттім. Мамандығым аспаз және наубайханашы. Біраз уақыт жұмыссыз қалып, үйде шайлық тәттілер пісірумен айналыстым. Кейін бастау бизнес жобасы бойынша білім алып, грант ұтып алдым. Бұл қаржыға қажетті құрал-жабдықтар алып, кәсіпкерлікке қадам бастым. Шағын және орта бизнес азаматтардың өз арманын жүзеге асыруға жол ашады. Жеңілдетілген несие, гранттық қаржыландыру, кәсіпкерлік негіздеріне баулудың нәтижесінде 2030 жылы Қазақстан экономикасының 50% шағын және орта бизнес құрауы тиіс. Бұл бағытта аудандар мен ауыл тұрғындарына басымдық берілмек. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Бережников, Жихангер Мұхамбетов, Көкші ақпарат.